таныштырды. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы жанды және жансыз табиғат. Тема сегодняшнего урока – одушевленная и неодушевленная природа. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты жанды және жансыз табиғат жайлы мәлімет алу. Және жанды және жансыз табиғаттың айырмашылығын түсіну. Ал, кәнеки балалар, жаңа сөздерден бастайық. Давайте, ребята, начнем с новых слов. Менімен бірге қайталаңдар. Повторяйте вместе со мной. Табиғат, природа. Жанды табиғат, одушевленная природа. Жансыз табиғат, неодушевленная природа. Өсімдік, растение. Жануарлар, животные. Құстар, птицы. Су, вода. Тас, камень. Тау, гора. Күн, солнце. Ай, луна. Өте жақсы. Замечательно. Мына сөздерді сөздік дәптеріне жазып ал. Вот эти слова запиши в свой словарь. Жақсы, жалғастырамыз. Осы жерде сендер жанды табиғаттың не екенін түсінесіңдер. Вот здесь, ребята, вы узнаете, что такое одушевленная природа. Жанды табиғат өседі, өледі, көбейеді, қозғалады, демалады. Жанды табиғатқа адам, жануарлар, құстар, өсімдіктер жатады. Одушевленная природа – это то, что растет, двигается, дышит, питается. В одушевленную природу мы можем отнести людей, животных, птиц, растений. Мысалға, адамды алатын болсақ, адам күнде тамақтанады, демалады, жұмысын жасайды, және жыл сайын өседі. Если мы возьмем, к примеру, человек. Человек, он каждый день питается, двигается, ходит по своим делам. Также с каждым годом он растет. Значит, это живая природа, а точнее одушевленная природа. Келесі жансыз табиғат. Жансыз табиғат деп өсіп өнбейтін, көбеймейтін заттарды айтамыз. Жансыз табиғатқа тау, күн, ай, тас, су жатады. Неодушевленная природа. Неодушевленную природу мы относим то, что не двигается, не растет, не питается. Неодушевленную природу мы можем отнести горы, солнце, луну.